Непалда су тасқыны мен лай көшкінінен қаза тапқандар саны 217-ге жетті. Тағы 143 тұрғын жараланып, 28-і жоғалып кеткен. Қазір іздеу құтқару және қалпына келтіру операциялары жалғасып жатыр. Және де су апатына байланысты мектептер мен колледждер уақытша жабылған. Непалда мусон жаңбырлары маусым айында басталып, әдетте қыркүйектің ортасында аяқталады. Бірақ соңғы күндері елде жауын қайта төпелеп, 24 сағат бойы толастамаған. Ал көршілес Бангладеште тасқыннан 60 мыңдай адам зардап шекті.